Тағы бір ресми ақпарат. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясының 77-ші сессиясына қатысу үшін Нью-Йоркке жұмыс сапарымен барды. Бүгін онда мемлекет басшысы JP Morgan Chase & Corporation, Citi, Goldman Sachs, Nasdaq секілді жаһандық қаржы институттарының басшыларымен кездесуі жоспарланған. Сонымен қатар Тоқаев Boeing, ExxonMobil, General Electric, Wabtec, Microsoft сияқты трансұлттық компаниялардың жетекшілерімен сондай-ақ сарапшылар тобының өкілдерімен де кездеседі. Ал ертең 20 қыркүйекте президент бас ассамблеяның жалпы дебатында сөз сөйлейді. Бұдан бөлек ұлттар ұйымы бас хатшысымен, Еуропалық одақ жетекшілерімен және бірқатар мемлекет басшыларымен олардың өтініші бойынша кездесулер өткізу жоспарланып отыр. Қасым-Жомарт Тоқаев азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі жаһандық саммитке де қатысады.